Dreamcore дегеніміз не? Неге біз оны көргенде ностальгия ұстаймыз? Көп адамның түйсігінде осы сұрақ жүр. Бүгін біз осы сұраққа жауап беретін боламыз. Dreamcore кей адамдарға ностальгия сезім тудырса, кей адамдарға қорқыныш тудырады. Dreamcore'дағы визуал эффектілер мен ашық түстер адамға ностальгия сезімін береді. Неге ондай болады деп отқан шығарсыздар? Бұның жауабы өте қарапайым. Бұрын балалық шағымызда интернет болмаған кезде далаға шығып ойнайтын едік. Сол кездегі ең бақытты кездеріміз еді. Ми сол кездегі ең бақытты кездерімізді өзіне сақтап алады. Уақыт өте келе өмірімізге интернет те келе бастады. Көп уақытымыздың бәрі телефонмен өтіп кетеді. Және де ми ойлайды, бұл бұрынғы нәрсе деп. Ал сол нәрсені біз қайталай берсек, миымыз жалығады. Оның кесірінен ми біздің өмірімізді қызықсыз деп көрсетеді. Қызықсыз болған уақыт бізге тез өтіп кеткендей сезімін береді. Міне, соның арқасында бізге Dreamcore ностальгия сезімін береді. Бұл жай ғана уақытша психологияның ауытқуы. Одан құтылу үшін жай ғана телефоннан алшақтап шынайы әлемге көңіл бөлу керек. Ал не үшін біз Dreamcore'дан қорқамыз? Бұның да жауабы өте қарапайым. Адамның миы күнделікті адамдарды көріп үйреніп қалған. Ал жер бетіндегі адамзат бір күнге жоғалып кетсе, адам өзіне паника ұстап қорқып бастайтын болады. Бұрынғы ежелгі замандағы адамды Dreamcore'ға әкеп қоятын болсақ, ол мүлде қорықпайды. Себебі ол кездегі санда адамдардың саны өте аз болған, және де тыныштықты ең басты қару ретінде пайдаланған. Қысқасын айтқанда, Dreamcore адамға ностальгия сезімі мен қорқыныш сезімін бірдей беру үшін жасалған нәрсе. Травмакор дегеніміз ескі немесе сапасы төмен фотолар, бос бөлмелер, мектеп дәліздері, ойын алаңдары, бұлыңғыр күңгірт түстер, немесе алаңдататын қысқа жазулар. Балалық шақта еске салатын бірақ мазасыз атмосфера кездері. Травмакордың мақсаты әр адамда әртүрлі болуы мүмкін. Кейбіреулер үшін бұл өз сезімдерін өнер арқылы жеткізу. Басқалары үшін бұндай контентті көру өз эмоцияларын түсінуге көмектеседі. Бірақ кейбір адамдарда ол жағымсыз естеліктерді күшейтіп, көңіл-күйіне кері әсер етуі мүмкін. Иә достар, видеода аяғына кеп қалды. Егер де видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік. Келесі видеодан нені шығарайын, соны пікірге жаза кетіңіз.